Түркістан облысындағы Қазығұрт ауданында екі ауыл карантинге жабылды. Шектеу шаралары Алтынтөбе ауылдық округіне қарасты Қаржан және Қызылата ауылына енгізілді. Бұл елді мекендерде ұсақ малдан бруцеллез анықталған. Жұқпалы ауру көрші ауылдарға тарап кетпеу үшін ауыл әкімдігі осындай шешім қабылдады. Қазір сарып анықталған малды емдеу шаралары жүргізіліп жатыр. Көпшілік өзге төрт түлігін сыртқа шығармауы тиіс. Барлығы мал дәрігерінің бақылауында болады.